Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 14 миллион теңге жұмсалған тұрғын үй құрылысының сапасы сын көтермейді. Осылай деп ашынған Тараз тұрғындары қыруар қаржының желге шыққанын айтып отыр. Себеп қайта жөндеуден өткен көп қабатты үйдің бүгінгі шатырлары шұрық тесік болып, жертөлесі жәндіктер мекеніне айналған. Сапасыз құрылысқа наразы 5-ші шағын аудан тұрғындары жөндеу жұмыстарына кеткен шығынды төлеуден бас тартып отыр. Қарасулық қарашамен әріптесім Мерей Байет жүздесіп қайтты. Подъезды все убиты. А куда деньги? За что мы должны платить тогда? У нас также есть, да, дети есть, также их кормить надо. Мы кому-то должны платить, они ничего не делают. Неге төлейміз, төлегіміз келмейді деген жұртшылық мемлекеттік бағдарлама бойынша жөндеу көрген үйдің қайта құрылысты қажет етіп тұрғанын айтуда. Осыдан 5 жыл бұрын 14 миллион теңге жұмсалған жобаны тұрғын үй жөндеу Тараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Дегенмен ақшаны алғаны болмаса, кейін кепілдік бойынша бірде бір рет бой көрсетпепті. Жауын жауса құты қашатын қалалықтар шатырдан су тоқтамайды дейді. Жұрт ақша жинап бүлінген жерлерін талай мәрте өздері жөндеген. Дегенмен нәтиже аз. Подъездердің бәрін аралап шығамыз. Дуалдардың бәрі түсіп атыр ғой. Міне крышамыз енді желді күндері көп болып атыр ғой, қазір заман қарай неғылатқан шығар. Крышалардың бәрі бүйтіп қаңырсып елдерінің 5-ші этаждардан уже 4-ші этажға дейін барып атыр судың аққаны. Су ағып жатыр. Аха. Жұрттың айтуынша жертөленің жыры мүлде бөлек. Кірсең орманға оратылып қалардай күй кешесің. Ал іргетаса шіруге айналған. Жыл су кезінде мұнда кіру мүлде мүмкін емес. Тозық жеткен құбырлар мен кәріз жүйесін тұрғындар өздері ретке келтіріпті. Десе де иістеніп кеткен жерді тазартуға ешкімнің құлқы жоқ. Сол себепті де шыбын шіркей қаптаған, тіпті тамақтарымыздан табылып жатады дейді тұрғындар. Еще біз шымалмен қоректенеміз. Міне открыто айтайық, шымалмен қоректенеміз. Нанды міне қоямыз, сразу шымал келеді. Холодильникке саламыз. Подвалдан ба? Подвалдан ба, крышадан ба, оны құдай білсін. Міне каждый жыл, каждый ай осындай система, осындай тірлік. Ал балалар алаңқайы мен ауланың жайы осы, қоқысқа толған. Тұрғындар бұл іске пәтер иелері кооперативін кінәлап отыр. Атқарылып жатқан жұмыс жоқ, сондықтан қызметтен бас тартқалы отырмыз дейді Бұхара. Ал тұрғын үй инспекциясындағылар Бұхараның берешегі 2 миллион теңгеден асқандықтан жұмыс тұралаған. Ал жертөле келісімшартта белгіленбеген. Халық тек шатыр мен кіреберіске қол қойғандығын жеткізді. Дегенмен жауапты мамандар жұмысын жалғастыра береді деп отыр. Қазір шатырдан ағатын болса, онда тұрғын үй жөндеу мекемесімен бірлесіп жаңағы мердігерді тартып, ол кемшіктерді жойылатын болады кемшіктер. Оған несін міндеттеме беремін. КЗСК-дан шығу үшін айтып өттім ғой, жаңағы 10 жылдың ішінде 2 миллионнан жоғары қарыздары бар, шығу үшін сол қарызды төлеп, содан кейін шығып басқа КЗСК-ға кіруге болады. Төлемесе онда КСК сот арқылы төлеттіретін, сотқа иск беретін болады. Әкімдіктегілер 90 пәтерлі үй тұрғындары қарыздарын төлемесе тірлік өнбейді. Ал жертөлені жөндеу үшін жаңа келісім шартқа отырып мемлекеттен берілетін қаржыны күту керектігін жеткізді. Бірақ бұл көзекте Тараздағы 100-ге тарта тұрғын үйдің тізімі бар дейді мамандар. Сондықтан қарасулық қараша әзірге өздері күнелтіп қараусыз қала бермек. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Серік Тәжібаев, 77 News.